Армысыз қадірмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы және бүгінгі біздің тақырыбымыз медиа сауат жайында болмақ. Эфирге келген әріптестерімізбен бірге медиа сауат мәселесін талқылайтын боламыз. Қош келдіңіздер. Өте жалпылама бір сұрақпенен бастаймын. Медиа сауат дегеніміз не? Оны қалай түсінесіздер? Мағынасы не? Мәні не? Қазір кезде өте көп айта бастадық медиа сауат деп. Соны өте қысқаша түсіндіріп берсеңіздер. Енді Америкадағы халықаралық медиа сауат қауымдастығы негізінен медиа сауатқа беретін өздерінің анықтамасы бар. Әрине әр елде әртүрлі болуы мүмкін. Біз түсінетін, қазіргі сабақ беріп жүрген кездегі айтатын анықтамасы ол ақпаратты табу, түсіну, білімі және дағдысы. Бұл жерде сол екі сөз, кілт сөз, білім және дағды деген нәрсе маңызды. Ақпаратты табу, түсіну, игеру, пайдалану, білімі және дағдысы деген. Сол тұрғыда түсіндіреді қазір көп ретте. Медиа сауат өте кең ұғым деп түсінем. Ішінде өте сауаттың түрі көп. Қазір ақпараттық сауатты қосатындар бар. Біріккен ұлттар ұйымы оны ақпараттық сауатты қосады медиа сауаттың қасына. Мен өзім қазір жаңалық тану деген пәннен беремін. Жаңалық сауат деген жаңа бір ұғым пайда бола бастады бізде. Дата сауат деген бар. Медиа сауаттың ішіне осы ұғымдардың барлығы қазір еніп бара жатыр. Және болашақта бұл тенденция менің ойымша ұлғая беретін сияқты. Мен қарапайым тілмен айтсам, медиа сауат дегенім WhatsApp-тан келген ешқандай авторы жоқ, аты жоқ бір хабарламаларға сеніп, оны ары қарай таратпау. Сол медиа сауат деп айтар едім. Бізде Қазақстанда шын мәнінде өте кең таралған. Осы рас па деп мен өзімнің анам да, мысалға жасы келген үлкен адам, әрқашан жіберіп отырады. Қызым осы рас па екен, мынадай жемістен мынадай ауру шығады ма, мынадай болса мынадай бола ма деген сияқты кейбірде бір адамның ақылына сыймайтын нәрселерді көп адамдар оны тексермей, оның шындығын немесе логикаға салып тексермей, немесе әрі қарай іздеп көрмей, сеніп оны әрі қарай тарата береді. Сол медиа сауат емес, теріс жағынан ең қауіптісі біздің қазір қоғамда деп айтайықшы, сол ақпарат көзі WhatsApp болып отыр да, көп адамдар үшін. Тиісінше жаңағы Ақсәуле айтып отырған дерек көз керек болды. Иә, сол жаңағы бір түрі, енді WhatsApp деп айтайық, солай күмәнді, тіптен кей кезде енді ашық күлкіңді туғызады, кей кезде шын күлкіңді туғызатын ақпараттар. Бұл жерде ең қорқыныштысы, айтып отырмын ғой, сол ақпараттың қайнар көзіне айналып бара жатыр. Сондықтан да бізде күн тәртібіне медиа сауаттылық өзінен өзі табиғи түрде шыққан сияқты тіптен. Сонымен қатар мынандай да бір жағдай бар сияқты, жаңа медиа сауат деген ұғымның қалыптасуы және бұның маңыздылығының ортаға шығуындағы негізгі себептерінің бірі де әсіресе мынау интернет технологиясы, ақпарат технологиясының дамуы және адамдардың бәрінің өте бірнеше жылдың ішінде әрқайсының бір журналист ретінде әр адам медиа қалыптастыру. Журналист дегенде тырнақша алып отыр. Медиа сауат ол бір тың ұғым емес, негізі ғылымда алғаш медиа бізде енді тамғалы тастарда пайда бола бастаған суреттің өзі, ол да медианың формасы, адамдар өзінің көрген білген жазды. Негізі медиа сауат ол сол кезден басталған, сол кезде сауаттың қажеттілігі туындаған. Қазір медиа сауаттың қарқын алуы ол технология неғұрлым күрделене түскен сайын, жаңадан бір дүние пайда болған сайын, соның сауаты бізге қажеттілік арта бастады. Былтырлары қоғамдық зерттеу ұйымы зерттеу жасады. Соның зерттеуі бойынша Қазақстандағы халықтың WhatsApp-тан дерек көрсе, 18% соған сенеді. Яғни оны ары қарай тексермейді. Сонда ары қарай тексермейді екен. Енді American Pew Research зерттеген әрбір екінші америкалық күдікті ақпарат көрсе, бұл немен екен деп астарын ары қарай ойлануға тырысады. Сол сіз айтқан жаңағы білім мен дағдыға келсек, бұл жерде сол сыни ойлау. Жаңағы мысалы Ақсәуленің апасында ол бар. Ол жаңағы қызына хабарласып сұрайды, ол немене сонда деген, verification жасайды деген сияқты. Бұл да сыни ойлаудың элементтері медиа сауаттың ішіне бұл да өте қатты кіреді қазір. Біздегі қазіргі көретініміз сол кеңестік одақтағы сарқыншақтар әлі де сыни ойлауды жаппай қоғамда бір мәдениет ретінде, дағды ретінде қалыптастырмаудың салдарынан біз әлі де болса бар нәрсеге сене қалу, бар нәрсеге басшылығы бізде әлі де бар, өкінішке қарай ол бар бізде. Дархан мырза, бұл медиа сауат, медиа тұрғысынан, медиа контент өндіру болсын, контентті қолдану болсын, медиа өнімдерді қолдану болсын, тұрғысынан сауатты болмаудың зияндары не? Yani bir
жеке адамға зияны бар ма, әлде қоғамға жалпы зияны бар ма? Екеуіне де зияны ғой. Мысалы, сол недегі Жамбыл облысындағы оқиғада, Қордайдағы жанжалда ең сорақысы қазір қаншама адам сол үшін бір күндік оқиға үшін сотталып кетті. Өмірінің тағдырына былай қарағанда үлкен соққы болып тиіп жатыр. Егер сол күнде видеоларды көрсеңіз, WhatsApp-тан тарат деген айғайлар естіп жатты сол жерде. Және адамдар сол ақпаратқа сеніп, еріп жүгіріп кетті да. Бұл медиа сауаттың болмауынан қоғамда қатты зардап шегеді. Мысалы, 2014 жылы WhatsApp-та осындай желілерде 3 банк, жеке банк, екінші деңгейлі банк жабылады екен дегенде, келесі күн адамдардың бәрі кезекте тұрып депозитін бірден алмақ болды. Ал егер банкте депозитін бәрі бір күнде алып кетсе, банк ақшаны қоймада ұстамайды ғой, ол айналдырады. Ода бүкіл адам клиенттерінің депозитін бір күнде қайтарып беру мүмкіндік жоқ. Банк шынымен де қолдырап қалады да, бірақ жаңағыдай осындай қоғамдық коллапстарға алып келуі мүмкін. Енді меніңше, бірақ енді мен онда қазір сәл оптимизммен қараймын, неге адамдар сенеді? Өйткені біз Совет одағынан шыққан адамбыз, ақпаратта монополия болды. Қандай да бір бұқаралық ақпаратты көрсек, яғни оны тексерілген рас деп түсінеміз. Қазір ондай монополия жоқ, адамдар қабылдай алмай жатыр. Мысалы, интернетке енді ғана қол жеткізген адам болса, ол кез келген нәрсеге сенеді. Кез келген нәрсеге сенеді, сосын жүрегі ауырып, дәрі ішіп, ұйықтай алмай шығады. Мысалы, өмір бойы құлағы естімеген адам, бір күнде құлағын еститін операция жасап шықса, ол мына кезген қабырды құстың дауысын, көшедегі көліктің жүрісін, түтін, жаңа артында глушительден шыққан түтіннің дауысы бар. Тағы да басқа, мысалы, үйдегі тоңазы шыққан дырылдаған дауысы, соның бәрін естейді, ол жынды болып кетеді жазайды. Ал біз ондай нәрсенің бәрін фон шуға айналдырып, адам үйренді де, сол сияқты адамдар, қазақтар енді интернетке кіріп, енді бой үйретіп жатыр, және бұл уақытты талап етеді, белгілі бір уақыттан кейін адамдар үйренеді деп ойлаймын. Бұл бір процесс үдеріс дейсіз ғой? Иә, біз өте тар уақытта қарап жатырмыз да, оны ұзақ, ондаған жылға абайлап созу керек деп ойлаймын. Зияны туралы соңғы мысал деп мен вакциналау жайын айтар едім. Мысалға бізде адамдар вакцинаның арқасында адамзаттың шын мәнінде тірі қалғанын білмейді деп айтуға болмай шығар, біле тұра, жаңаға тағы да WhatsApp арқылы тараған енді ащы күлкі туғызатын видеоға сенді. Одан басқа да сондай жазбаларға сенді. Мен түйсігім айтады, сол қайтадан вакцина туралы осы шығып жатқан, жарайды, осы қазіргі COVID-19-ға байланысты шығып жатқан материалдар, енді мен ғылыми материал демей ақ қойыншы, ғылымға негізделген материал оқыған адам некен саяқ шығар. Бұның тағы бір қорқынышты қыры, журналистердің өздері де сондай материалдармен қаруланбағаннан кейін қоғамға пәтуәлі дейік, әңгіме айта алмады. Біріншіден өзінде информация жоқ, мағлұмат жоқ. Екіншіден бізде мынандай ғой, қоғам талқысына түсіп кетпей ақ қояйын деп қорқақтап, вакцина салдырудың маңызды екенін айтуға қашқақтады әріптестер. Бұл жаңа сіз айтқан зардабы туралыға келтіруге болатын мысал деп ойлар едім. Десек те бір не байқалып жатыр, бір осындай медиа сауатсыздыққа қарсы бір тенденция елімізде байқалып жатыр. Көптеген курстар болып жатыр, және сонымен қатар әсіресе осы вакцина мәселесінде көп адам өзінің Facebook немесе Instagram парақшаларында жаңа вакцина салдырып жатқан суретін қойды, фотосын қойды, салдырып жатырмын, мінекей сіздер де салдырыңыздар деген сияқты. Яғни бір жақта дезинформация бар болатын болса, мына екінші жақта сол дезинформациямен күрес бар сияқты. Қалай ойлайсыздар? Мен сізге келіспеймін, Молдияр. Өйткені сіздің айтып отырғаныңыз, Фейсбукта қазақстандықтардың өте аз мөлшері ғана отырады. Инстаграмда көбірек отыратын шығар. Бірақ мына ауылдағы немесе жалпы ауылда айтпай ақ қойық, Астанадағы осы біздің өзіміздің отбасы мүшелерімізді алып қарасақ, ешкім медиа сауаттылық туралы ойлап та жатқан жоқ, естіп те жатқан жоқ. Жаңа Дархан айтып отыр, уақыт өте бәрі жақсарады, үмітпен қараймын деп оптимистік көзқараспен. Менде керісінше бұған қатысты пессимистік көзқарас. Меніңше жалпы білімнің мектепте білім беру, университетте білім беру деңгейінің төмендеуі, соның ішінде жаңағы критическое мышлениеға оның да төмендеуі,
сыни ойлаудың төмендеуі де соған медиа сауатсыздыққа алып бара жатқан сияқты. Бізде осы 2020 жылы Орталық Азияның тұрғындары медианы қалай тұтынады деген зерттеу жасалды. Зерттеу нәтижесі шықты. Кімдер жасады? Бұны Қоғамдық зерттеу институты Интерньюс Қазақстан тапсырысы бойынша жасады. Бір қызығы бізде 19 жасқа дейінгілердің ақпарат тұтынуы негізі әлеуметтік желі. Жаңа сіз айтқан туған туыс достарына сенеді медиа тұтынуы көрсеткіші бойынша. Одан жоғарысы ол теледидар. Жалпы Орталық Азияға тән дүние медианы тұтыну бойынша теледидар әлі де бірінші орында тұр. Яғни теледидарды негізгі ақпаратты тұтыну көзі деп санау. Енді ерекшелігі Қазақстанда адамдар интернетті не үшін қолданасыз дегенде жаңалықтан бұрын жаңалық деген, бірақ жаңалық емес, көбіне әлеуметтік желіде уақыт оздыру, оның ішінде күнделікті сауда-саттық жасау деген нәрсеге тірелген. Сосын барып сұраған кезде бір қызығы жаңағы сіз айтып жатсыз, өкінішке қарай мен де болашақта пессимистік көзқарастамын деген сияқты. Бұл зерттеу биыл да жалғасып жатыр. Маған биылғы нәтижесі қызық болады, себебі бірінші жылғы нәтижесі мынаны көрсетті. Қазақстанда билингвалды ақпарат тұтынатын категорияның саны жоқ, керісінше. Билингвалды, яғни қазақ тілінде, орыс тілінде де ақпаратты тұтына алатындардың көбейіп келе жатыр үлесі монолингвалға қарағанда. Бұл нені білдіреді? Яғни қанша дегенмен адамдарда ақпаратты салыстыру, мәселен орыс тілінде болсын, ресейдікі болсын, қазақтікі болсын, балам ақпаратты салыстырылатын болса, бұл меніңше жақсы. Әрине екінші қыры бар бұның, жалпы қоғам үшін. Орыс тіліндегі ақпараттың өзі қаншалықты шындыққа жанасып. Дұрыс айтасыз, оның сол қаупі бар. Себебі жаңа Ресейдің ақпаратының өзінің жаңағы проблемасы бар. Қайсысын тұтынғанына байланысты ғой. Бірақ баламалы бір ақпараттың пайда болуы адамға қанша дегенмен сыни ойлауға сәл де болса түрткі болуы мүмкін. Қоса кетейін, жаңа айтып жатыр ғой, мен пессимизммен қараймын деп. Шын мәнісінде медиа сауаттылық нашарлап бара жатыр ма? Әлде ол бұрыннан болып, енді ғана әшкере болып жатыр ма деп сұрақ қойғым келеді. Ол бізде бұрында болды ғой. Ол мысалы интернетпен біздің қоғамымыз күрделеніп кетті. Ол қазіргі жаңағы мына интернетте дағдылана алмай жатқан адам бұрын сауатты болып, қазір білімсіз болды деп айта алмаймыз. Интернет жай ғана әшкере беріп жатыр. Енді адамдар соған үйреніп дағдыланып жатыр. Мен WhatsApp-тың үлкен қауіпті құрал болуы мүмкін екенін түсінемін, бірақ екінші жағынан мен осы тақырыпты зерттеп көрдім институтта, Рейтер институтында. Сонда мына екінші жағынан Facebook әлеуметтік желісі бар, талқыға негізделген. Егер мен айтам 10-15 жыл бұрын 1000 адамды жиналып қойып, ал билікке талап айтыңдар десе, 1000 адам 2000 талап айтуы мүмкін еді. Менің жаңа бау-бақшаны жөндеп бер, немесе су әкеп бер деген сияқты. Қазір байқасаңыз, ауылда аймақ болсын, талаптар артикуляцияланды, агрегация жаңа реттелді, иерархиясы пайда болды. Қазір әділ сайлауды талап етеді. Соңғы сайлауда бақылаушылар көп болды. Парақорлық, яғни жүйелі мәселелерді адамдар уже соған бәрін үйреніп келеді. Соларды айтатын болды. Қазір ауыл қазағы да сол мәселелерді біртіндеп айта бастады. Яғни біз қазір әлі дағдыланып жатырмыз да. Ол процесс және созылады дейсіз. Созылады, әрине. Өзіңізге май. Мен бірақ вакцина туралы айтайын деген едім. Бұл жерде медиа сауатта поляризация деген нәрсе бар да. Мысалы, яғни адам өзі интернеттің бір қауіпті тұсы, мысалы сіз бір идеяға сенесіз, сол идеялас адамдарды ғана оқисыз, қарсы айтқандарды алып тастайсыз, сөйтіп жаңа вакуумге түсесіз. Өмірді де солай ойлай бастайды, дүниені де солай, бәрі мен сияқты ойлайды деп ойлаймын. Соны мен мейлінше объективті болуға тырысамын, және менің айналамда сондай көз ашық адамдар көп та Фейсбукта, бірақ олардың да тарапынан әсіре кетуді байқаймын. Мысалы, олар вакцинаға кез келген күдікті апарып тастайды, сені бір қараңғы халыққа апарып тастайды. Барлығы жоққа шығарып. Жоқ, мен айтамын, бұл ақ пен қара, ол спектр. Неғұрлым адам білімі төмен болған сайын ақ пен қараға қарайды, негізі сұр деген алаң бар. Серая зона дейді орысша, этикадағы ең қиын тұс осы сұр алаң. Енді айтайын дегенім, мысалы чипке сенетіндер бір категория бар. Олар енді спектрдің соңында, олар енді даусыз. Қазір бізде уақыт оларды әдемілеп, жаймендеп отырып түсіндіруге де уақыт жоқ. Сондықтан да бірінші кезекте мен ойлаймын, біздер журналистер тезірек, жылдамырақ қарулануымыз керек ғылымға негізделген материалдармен. Сонымен қатар мына жерде медиа сауатта тек қана журналистерге бағытталған нәрсе емес, жалпы қоғам мүшелерінің бәріне бағытталған нәрсе.
қазір әрқайсымыздың қолымызда бір құрал сайман бар, кем дегенде бір смартфонымыз бар, және соныменен видео контенттер өндіре аламыз, текст өндіре аламыз, жалған ақпарат немесе дұрыс ақпарат өндіре аламыз деген сияқты. Бұл тұрғыдан қарау керек сияқты. Яғни медиа сауаттың негізгі фокусы да сол жаңа қоғам сияқты. Мынау ақпаратты оқыған кезде, тұтынған кезде не нәрселерге көңіл бөлу керексің деген сияқты. Не нәрсеге көңіл бөлу тиіс? Негізі біздің Қазақстандағы медиа сауаттың деңгейі менің жеке пайымым бойынша Қазақстандағы IT сауатпен тікелей байланысты. Қазақстандағы ақпараттық технологиялық сауатты зерттеген кезде, осыдан 10 шақты жыл бұрын мен қараған кезде Microsoft-тың дерегінде біз Африка елдерінің деңгейінде қалғанбыз. Яғни ол не деген сөз? Қазақстанда адамдар ол кезде сайтың бар ма десе, Mail.ru-ды айтатын. Жаңағы сайтың бар деп айтатын, бірақ оның сайты жоқ, оның поштасы боласын. Компьютер қолданасың ба десе, пассианс ойнауды, компьютер ойнауды пассианс ойнаумен шатастыратын. Қазір IT сауат деңгейі бойынша да біз ондай оқпай алға озған жоқпыз. Өкінішке қарай біз озбадық. Және егер мен жаңағы Curve динамиканы қарайтын болсам, ол жерде бізде қорқынышты қауіпті бір тұсы бар. Яғни біздің қатарластар біз өкінішке қарай осы IT сауат дағдымызды дамытпай қалып кетіп бара жатырмыз. Бізден кейінгілер осыдан жаңа туғандар, олар мықты TikTok-пен келгендер. Нарада үлкен ор бар. Бұл ор осы шешім қабылдауға келетін кезеңде медиа сауатсыздық бойынша бізде өте үлкен проблема болды. Себебі бүгінгі медиа сауаттылық ол тікелей IT-мен байланысты. Сіз WhatsApp-ты қолданасыз ба? Жақсы, сіз тағы басқа бағдарлама қосымша қолданасыз, тексере аласыз деген сөз. Сіз Google-ға кіріп, мына суреттің рас өтірігін анықтай аласыз деген сөз. Яғни бұл сіздің IT сауатыңыз. Тұтасталған кезде сіз егер компьютерді құл ретінде жұмсай алсаңыз, IT сауаттысыз. Егер сіз құл ретінде жұмсаған жоқсыз, оның құлы болып отырсаңыз, сіз IT сауатсыз. Тиісінше сіз бізге қауіп тудырып отырсыз қоғамға. Сіз біздің проблемамыздың бір бөлшегісіз, онда қиындай түседі деген сөз мәселе. Бұл салаға байланысты қандай да бір даму бар ма елімізде, қоғамда байқап жүргендеріңіз немесе осыған байланысты зерттеу оқығандарыңыз бар ма? Иә, адамдардың жаңағы 18 жасқа дейінгі балаларда мен үмітім өте зор. Әрине. Менің 10 жасар ұлым менен жақсы біледі деген сияқты. Ол жағынан қолдануды біледі. Әрине, кез келген баладан сұрасаңыз, үлкен кісілер, білмеймін, біздің қатарымыздан да жақсы білетін шығар. Қазіргі жастарда бағдарламашы жасайтындар, кодерлар бізде құдайға шүкір шықты. Бірақ енді екінші мәселе шығады. Бұл жаңа диджитал сауат деген, олар диджитализацияға келді, программирование жасайды, бірақ Дархан айтқан адам құқығы тұрғысынан, яғни келу, яғни мен дата жасап жатырмын, бір қосымша жасап жатырмын, бірақ ол жерде мен адамдардың ақпаратын жинап жатырмын, ол ақпарат ертең біреудің қолына түсіп кетсе не болады деген нәрсені ойлана отырып жасау, енді бізде келесі сауаттың келесі деңгейіне шығу, яғни контент сапасы. Контент жасайтындар көбейе бастады, бірақ ол адам құқығы тұрғысынан, біз онда цифрлы құқық дейміз қазір, диджитал құқық тұрғысынан, мен бұл жерде кімнің құқығын таптап жатырмын, ертең бұның салдары болып жатыр ғой. Қаншама адамның жеке бас деректері ұшты күйлі алаяқтардың қолына түсті, қылмыстар шығып жатыр, кісі өліммен аяқталып жатқандар бар. Бұл сондай бір қызық нәрсе, медиа сауат деген бұл, білмеймін, меніңше біз соңына жетпейміз, біз соны тек өкшіліп қусақ, жақындасақ, меніңше жақсы боламыз. Басқа жаман қырлары бар ғой, мысалы кибербуллингке дейін кететін жақтары бар, мысалыға. Мәселен, маған ұнайтыны Канадада қазір балабақшадан бастап медиа сауатты үйретеді. Маған қызық, қалай менде балам бар, сонда қалай үйретеді екен деп. Сөйтсем, олар жаңағы барып YouTube-та жарнама шығады ғой, YouTube бүкіл бала көреді, қазір YouTube-тың арасында бір жарнама шығады, соны айтады екен. Так, мына жарнама салыстырайық, мына жарнамада не көрдік? Үлкен кісіні көрдік, мына жарнама не көрдік? Кішкентай қызды көрдік. Бұны қалай жасады? Яғни кішкентай күн сайын сол YouTube-тағы шыққан күнделікті медиа, баланың көз алдына түсетін медианы сұрақ қою арқылы 5 жастан бастап сауатты енгізу, яғни сыни ойлату. Мынандай адам жасады, бұны қасақана жасады, бұл жарнама, ақша келеді деген нәрсе. Бізге қазір сол қажет. Биылғы жылды бұйырса күтіп отырмыз, медиа сауат деген оқулық жазылды. Сол медиа сауат оқулығы білім министрлігі мақұлдап, қазір енді факультативті пән ретінде мектептерде енгізу. Ол енді факультативті пән, сондықтан ата-аналарға бұл жерде сын, егер олар қозғаса, мектептерін қозғау салса, онда мектептен бастап мына медианың мынадан не айырмашылығы бар, WhatsApp-тың, TikTok-тан не айырмашылығы бар, бұл ақпараттың артында кім тұр, бұны ол неге шығарды, бұл өзі қашан шықты, ескі ме, жаңа ма деген нәрсені
сынамалап енгізе бастаса, меніңше әлдеқайда біз тез жылжуымыз мүмкін бұл салада. Олармен параллель сол ата-аналардың өздері де сол сауатын арттыру керек қой. Біздің әңгімеміздің бағытын сәл біздің журналистерге осы медиа сауаттылыққа жауапты адамдардың тобына бұрғым келіп отыр. Мысалға, Америкада фейк жаңалық деген, енді ол Трампта бөлек айтып отырмын, жалпы фейк жаңалық деген ол үлкен мәселе. Саяси өздерінде бір алдарына бір мақсат қойған топтар, әдейі арнайы бір ақпаратты бұрып, адамдарға басқаша қылып көрсететін, білмеймін, меніңше олардың артында үлкен қаржы топтары тұр ма, әйтеуір бір керемет сайттар жасайды. Өзіміз орыс тілін алатын болсақ, Украинаның жаңалықтары туралы жазатын орыс тілді сайттар бір күмәнді Қазақстанда да осы біздің әлеуметтік желілерде шығып қалып жатады. Яғни ол Қазақстанға әлі келе қойған жоқ, бірақ келе жатыр бұл тенденция. Яғни жай ғана жаңағы Қытайдан келген бананды жесең спидпен ауырады екенсің деген сияқты деңгейдегі жаңалық емес, біздің сайлау таңдауымызға, саяси көзқарасымызға ықпал ететіндей бір әдейі құрылған фейк жаңалықтар беретін топтар ондай бар әлемде. Ресейде болсын, ақш-та болсын, басқа елдерде болсын, Қазақстанда да соған келуі мүмкін. Осы тұста журналистер біз қаншалықты қаруланғанбыз, осы фейк ақпараттың қайдан келіп жатқанын және оның қалай тексере аламыз, астары не екенін біз түсінеміз бе? Біздің өзіміз редакцияларда отырған мүйізі қарағайдай диплом бар, журфак бітірген біздің өзіміз сондай бір фейк ақпараттың соңына ілесіп, оны таратып жіберуіміз мүмкін. Сол жағында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Қарапайым адамдар туралы мен көп айта бермес едім, өйткені олардың ойы басқа жақта күнделікті тіршілік. Ал бізде журналистердің өзі қаншалықты медиа сауатты? Десек те міне осы жерде өте жақсы жаңа контенттің сапасы ғой, яғни контент өндіріп жатқан кезде ішіне қойылатын, оны қалыптастыратын элементтерде не болу керек, немесе не болмау керек. Сіздер бәріңіз де төртеуіңіз де журналистсіздер, журналистикамен айналысасыздар, журналистика білімін бересіздер. Жай қарапайым адам ретінде контент қалыптастырған кезде не нәрселерге назар аударасыздар, баса назар аударасыздар? Журналист ретінде контент өндірген кездеріңізде не нәрселерге баса назар аударасыздар? Сол қарапайым қағида сақталу керек қой. Кім не, қайда, қашан және не себепті деген 5 сұрақтың жауабы, иә. Сосын мына бізде бір жағында атқарушы биліктің ғана пікірі берілуі мүмкін, немесе оған қарама-қарсы полюстегі әңгіме ғана айтылуы мүмкін, немесе соның біреуіне бүйрек бұру ғана берілуі мүмкін да, бірақ мына алтын көпір сақталып, мәселеге байланысты бүкіл тараптарды сөйлету, соған біз келуіміз керек деп ойлаймын. Объективті. Иә, менің қазіргі мысалға ұстанатын принципім сол. Біз университетте оқытқан кезде арнайы пәніміз бар. Жаңалық тану деп аталады. Сол журналистика факультетінің студенттеріне нені үйретеміз? Бірінші, бұл жаңалық ба, жоқ ақпарат па, пікір ме не? Жаңалық жақсы. Бұл жаңалық болса, келесі 3Т деген бізде принцип бар. Бірінші Т ол тексерілген ба, ішіндегі ақпаратты журналист тексерген ба, оны біз көріп тұрмыз ба? Жаңалықтың ішінде журналист жаңағы барып өз аяғыменен соны ашып, тексерілген ақпарат беріп тұр ма? Екінші, бұл оны тәуелсіз жасады ма? Жоқ әлде бұл оны бір нәрсеге тәуелді болып, тапсырысы бойынша жасады ма деген екінші Т-міз бар. Тексерілген, тәуелсіз, сосын талап ету. Яғни соңғы Т дегеніміз бұл мәтін үшін, бұл сюжет үшін біз кімнен сұрақ туындап қалса, кімнен талап етеміз? Яғни жауапкершілікті мойнына алып отырған адам, автор бар ма, жоқ па? Соны біз зерттесек, көп, біз енді сайттарды зерттейміз. Көп сайтта тіпті жаңалық деп тұрады, автор жоқ. Яғни жауапкершілікті мойнына алып отырған осы мәтін үшін, осы контент үшін ешкім жоқ. Ол жаңағы жай ғана бір медиа орталық деп тұруы мүмкін, бірақ ол тірі адам емес. Яғни осы контентті мойнына алып отқан, біз одан талап ете алатын тірі жан иесі жауапкершілік алып отқан адам бар ма, жоқ па, ең біріншісі? Одан кейін ол тірі жан иесі өз аяғымен барып тексеріп жасаған ба, жоқ па, біз оны көріп тұрмыз ба? Оны тәуелсіз жасады ма оны? Жоқ әлде оның қызмет ететін медиасы, яки ол өзі бір мүдделес болып, оны тәуелді қылып жасады ма? Осыдан барып біз жаңалық я сапалы дейміз, я сапасыз дейміз. Біз ешқашанда фейк деп айтпаймыз. Өз басым фейк ньюс дегенді қолданбауға тырысамын, себебі жаңалық менің ұғымымда ол я сапалы болуы мүмкін, я сапасыз болуы мүмкін, бірақ ішіндегі ақпараты жалған болуы мүмкін, немесе дұрыс шала болуы мүмкін, я жаңағы. Әдемі кеңесіңізге рахмет, Асхат. Өте жақсы, мен де өзімнің студенттеріме жұмыс жасағанда қолданатын боламын ендігі жолы. Маған жаңағы сұрағыңызға жауап беретін болсам, журналист ретінде біріншіден ол мен өзім көзбен көріп қолмен ұстаған нәрсе болса,
оны жаза аламын. Және екіншіден, мен өзім сенетін редакциялардан алынған ақпарат болса, соны жаңа толықтырып, немесе оларға сілтеме беріп, яғни кез келген журналистерге айтар едім, сіздер өздеріңізге сенетін максималды объективті жаңалық беретін жаңағы ақпарат көздері болсын сіздерде, иә. Ал егер бір күмәнділау болса, оларға ешқашан олармен жұмыс істемес едім. Ал қарапайым адамдарға айтатын кеңесім, репост жасағанда өте мұқият болыңыздаршы. Өйткені кейбірде бір жаңа тақырыпқа қарап, ішін оқымай, немесе бір әйтеуір репост жасай саламыз да, біз сөйтіп сол жаңалықтың ары қарай таралуына жол береміз. Репост жасамаңыздар, жасасаңыздар, тексеріп, ішіне кіріп, осы туралы тағы басқа кім не жазды, соны тексеріп барып жіберіңіздер. Өткен апталарда, мысалы үшін маған жабысып жатыр деген, сіз жаңа айттыңыз, мен вакцина жасадым. Сіз жаңа айтып өттіңіз, Ақсәуле ханым, жаңағы арнайы бір топтар болуы мүмкін, мүдделі топтар болуы мүмкін деп. Енді Қазақстанда да осындай бір видео тарады, білесіздер, магнит маған жабысып жатыр деген. Көрдіңіздер ма? Осыдан бір 2 апта бұрын бір адам жаңағы не жасапты, вакцина сонан соң, сол жерге магнит қойған екен, жабысып қапты. Мысалы үшін ол адамның мақсаты не болуы мүмкін? Мысалы үшін ол адамның артында қандай бір мүдделі ұйымдар болуы мүмкін? Жай ғана хайп үшін. Бұны біз хайп үшін медиа сауатта, жаңалықтануда біз бұны шик ақпарат категориясына жатқызамыз. Raw information дейміз, яғни әлеуметтік желі арқылы кез келген адамның бір ақпарат тарата беруі, бұл ол адамға өзінде болған дейін болмаған бір күшті береді. Яғни мен де бір нәрсе істей аламын, яғни бұл шик ақпаратты тарата беру. Яғни әр түрлі контенттің түрін таратудың артында, мәселен, пиар болса, жаңағы пропаганда жасау мақсаты тұрады деген сияқты. Журналистің мақсаты ақпараттандыру деген сияқты. Бұл шик ақпараттың артындағы адам мақсаты бұл әлеуметтену. Яғни басқа адамдармен араласу, өзін көрсету. Өзін көрсетуден бұрын жаңағы бір ортада түсу, араласу, көзге түсу, әлеуметтене алуының бір формасы. Я ол тұрпайы форма болуы мүмкін, бірақ шик ақпарат бұған соған мүмкіндік береді. Яғни адам одан кайф ұстайды, жаңағы хайп. Оны да әркім өз деңгейіне сәйкес жасайды ғой, жаңағыдай ақпараттардың өзіне, мысалға көрінеді оның өзі. Мысалы, бірінші кімге жібереді WhatsApp-та? Туысқандар деген группаға, ойбай бір нәрсе көріп қалдың, кластастар деген группа, бәрімізде бар. Бірінші соған кетеді, яғни сол ортада мен бір үлесімді көрсетейінші, менің де бір көздерімді ашайыншы, осы ол жақсы ниетпен енді өзінше істеп отыр ғой. Ол шик ақпарат. Біз оны шик ақпаратқа жатқызамыз, ол піспеген ол шик ақпарат. Себеп салдарлық байланыс бізде кәсіби журналистер арасында өте көп кетеді қате. Себеп салдарлық байланыс екі оқиғаны алады, бір-бірінен байланыстырып жібереді. Мысалы, жақында картоп қымбаттады, сонымен жаңағы жармасып, жүк көлігі жүргізушілерінің наразылығы, жолды бөгеп тастағаны туралы жаңалық шықты. Сосын көп адам ойлады да, картоптың қымбаттауы мына жүк көлігі жүргізушілерінің наразылығымен байланысты екен деп. Шын мәнісінде байланыс жоқ екеуінің арасында. Бірақ біздің миымыз кез келген байланыс жоқ нәрсені біріктіріп жіберуге ұмтылып тұрады. Өйткені біз қоғамда болып жатқан нәрсені түсінеміз деп ойлағанда, біз өзімізді былай еркін сәл тынышталамыз да, жақсы сезінеміз. Бұл біздің адамзаттың пайда болғалы инстинкт, яғни біз ақпаратқа, қоғамды түсініп отыруға деген ниет. Айналаңда не болып жатқанын түсінсең, сен тыныш ұйықтайсың. Мысалы, алғашқы қоғамдарда жаңа айналада арыстан жүрме, аю жүрме, соны біліп отыруың керек та, тірі қалу үшін. Соны ешкім жоқ екенін білгенге ғана ұйқың тыныш болады. Сол сияқты біздің қазір қоғам күрделеніп кетті ғой. Күрделеніп кеткенде біз қоғамда түсінбейтін нәрсе көп. Сосын адамдардың бәрі түсін келеді. Сол үшін, бірақ түсіну үшін білім керек. Осы кезде конспирологиялық теориялар, радикалистердің айтқандары олардың жаңағы сұранысын шөлін басады да. Өйткені олар өте қарапайым нәрсемен түсіндіреді. Мына әлем бар, және оның жартысы мынандай масондар басқарып отыр, жартысы құл, вакцина мынандай, өйткені оның мақсаты сендердің бәрін қадағалап отыру деген сияқты. Өйткені оған сене, себебі олар күрделеніп кеткен қоғамға өте қарапайым. Себеп салдарды дұрыс қалыптастырудың жолы бар ма? Оның бір жолы жаңағы біздің журналистердің өздерінің шынымен де енді барлық мамандықта озаттар болады, орташалар болады, соңында жүретін екпінділер болады деген сияқты. Бірақ бүкіл мамандықты алып қарағанда барлығында мен ойлаймын, біздер бір жарты адам болса да, бізде енді шын мәнінде біздің міндетімізге былай классикалық түрде кірмесе де, бізде бәрібір ағарту функциясы бар. Сондықтан да біз сол жауапкершілікті түсіне білуіміз керек, өзіміз ішімізден, миымызбен. Сосын соны адал атқаруға тырысуымыз керек сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар, себеп салдарды қалай
логикалық тұрғыдан да жаңағы сауат тұрғысынан да дұрыс етіп істеудің жолы бар ма? Енді журналист тұрғысынан келетін болсақ, нақты негізі енді өз-өзіме қарсы келуі мүмкін, себебі журналистикада сабақ беремін, бірақ жыл сайын журналистика факультетіне түсетін студенттер көбейген сайын бұл мені уайымдатады. Өйткені Қазақстандағы медианы жақсы білмейтін адамдардың, жастардың өте көп екені, романтика идеалдандырып, медиа сауаты төмен, енді олар білмеуі мүмкін, әрине кінәлі емес оған, бірақ журналистикаға студенттер көп келген сайын мен қорқам. Бұл біздегі медиады жақсы білмейтін адамдардың өте көп екендігі, Қазақстандағы медиа ситуацияны ұқпайтындығы, медианы басқа нәрсемен шатастыратындығы, сонымен уланып қалғандар көбейгендігі мені қорқытады. Өйткені біз батыста оқыған кезде журналист мүлдем көрінбеу керек қой. Жоқ, журналист сен жоқсың. Біздегі визуалды әсіресе контентті зерттейтін болсақ, бүкіл визуалды контентте журналист менмін. Мен мындамын, қараңдар, мен қандай күштімін, мен әдемі сөйлеймін, мен мінеки мынаны бүйтіп көрсеттім. Журналист үнемі өзі бірінші орынға. Журналист жоқ, сен деген бір жұмысың ақпаратты табу, сараптау, жинақтау, адамға түсініктетіп беру, соңғы шешімді шығару, адамның өзін еркіне қалдыру, ағартушылық принципі үнемі мойында тұру. Не нәрсе маңызды қоғам үшін деген. Бізді визуалды контентте, сосын ол экранға шықпаған нәрсесін қайдан шығарады? Журналистердің көпшілігі өзінің әлеуметтік желісіне шығарады, мыңдаған оқырмандары бар. Енді оны дұрыс емес демеймін. Ішкі бір адам өзінің дарынын көрсеткісі келетін шығар. Бірақ журналист кім, менің кәсібім не, мен не істеуім керек дегенді әу бастан бір азаматтық қоғам, адам құқығы тұрғысынан ұға алса, меніңше біз қарапайым адам ретінде дұрыс шешім қабылдауға көмектесетін жаңалықтар менде көп болатын еді. Тиісінше мен бұл қоғамда бақыттырақ болар ма едім. Сіздің алдыңызға келген журналистер легі жақсы, жаңа журналистика деген көзқарастары сәл терістеу болсын. 4 жыл сізде оқып шыққаннан кейін дұрыс көзқараста шықса, ол сіздің мақсатыңыздың орындалған. Сондықтан мен оған қатты кейімес едім. 17 жасымызда біз қандай не жасамадық, не ойламадық. Мен адамзатты ойлап тапқан ең керемет оқыту құралы ол мысал. Тағы бір мысал келтірейін. Өйткені бұл енді бір ғылыми түрде күрделі түсіндірсек, адамдар тағы түсінбей қалуы мүмкін ғой. Мысалы, солтүстік Қазақстанға көшіру бағдарламасы болды, серпін бағдарламасы болды, грант беретін. Сосын отбасыларды солтүстікке көшіріп, жаңағы балансты демографиялық және жұмыссыздықты шешу. Осы бағдарлама басталғалы солтүстік Қазақстан облыстарында, солтүстік облыстарда этникалық қазақтардың үлесі артты. Енді былай қараған кезде себеп салдарлық байланысты ойламаған адам айтады, мемлекеттің осы бағдарламасының арқасында қазақтардың үлесі артып жатыр деп. Ал енді сұрақ, бұл бағдарламаның арқасында екеніне қандай дәлел бар? Бәлкім солтүстік Қазақстаннан көшіп жатқан орыстар көп шығар. Статистика қарасаңыз дәл келеді. Қазақстаннан кететін халықтардың көп, 80-90% славяндар және солтүстік облыстардан көшеді. Демек, қазақтардың үлесі жаңағы бағдарламасыдағы өзіндігінен көбеюі мүмкін. Бір. Екіншіден, қазақтар кім? Ол мұсылман діні. Яғни мұсылмандарда әлемдік тренд бала саны көп. Туу көрсеткіші қазақтарда көбірек болып, славян ұлтты өкілдерінде төмен болуы мүмкін. Екінші фактор, яғни тағы да ол бағдарламасыдағы қазақтардың үлесі өздігінен артуы мүмкін. Яғни осындай сұрақтар қойып келгеннен кейін бағдарламаның үлесі қаншалық деген заңды сұрақ одан кейін туады. Сол секілді жаңағы себеп салдарлық байланыс деген әрдайым журналистте оқырманда қою керек та, бұл екеуінің арасында байланыс бар ма деп. Немесе бірнеше фактордың біреуі ғана екендігін түсіну керек. Немесе тым болмаса сіз сияқты адамдар бар. Жаңағы осы медиа сауат деген мәселені дерт қылып, қайғырып жүрген адамдар. Сол үшін осыны үйретуге тырысып жүрген адамдар бар. Мұны көрген кезде қалайша оптимист болмайсың? Сондықтан да менде сондай бір не бар, жаңағы оптимизм бар. Енді мынау хайп мәселесіне келгенге отыр. Қазіргі кезде жаңағы айттық қой, ана кісінің осындай жалған бір немесе шикі контент өндіріп, оны таратуындағы ең негізгі себептердің бірі хайп дедік. Окей. Бұл хайп мәселесінің туындауына да, мысалы үшін YouTube сияқты желілер өте көп әсер еткен сияқты. Неге? Өйткені мысалы үшін жаңағы сіз бір контент өндіріп YouTube-қа қоятын болсаңыз, ол 1 миллион рет көрілетін болса, YouTube сізге не береді? Жаңағы белгілі бір жүлделер береді. Тіпті монетизациялауға болады. Осының нәтижесінде бір не бар сияқты, жаңағы адам, сіз айттыңыз, социализациясы, әлеуметпен араласуға деген бір ынта. Окей, ол да бар бір себебі, бірақ екінші себебі де осы жаңа медианың өзінің қалыптастырған
не дейміз, анау тұйық шеңбер дейміз ба, жаңағы бір тұйық шеңбер сияқты. Жаңа медиа ол біз айтамыз, ол пышақ тәрізді деп айтамыз. Оны білетін адам қолданса, оны игі мақсатта қолдануы мүмкін. Біле алмайтын адамның қолына түссе, ол қару, ол қауіпті. Сол сияқты YouTube-та немесе басқа жақта контент жасады, оны түсінбейтін адам немесе бір әртүрлі мақсат жасауы мүмкін. Бірақ егер көпшілік бұның жаңалықтың сапалы немесе сапасы екенін ұғатын болса, онда біз үнемі сапалы нәрсені сұрай бастаймыз. Біз сапалы нәрсені аудитория сұраған сайын оны жасауға мәжбүр болады. Сол үшін жалпы көпшіліктің сапалы жаңалық қайсысы, сапасыз жаңалық қайсысы дегенді ажырататын болса, сол мысалы, кез келген өнімді біз ажыратамыз, мынаны қарадық, көрдік, сапалы ма, сапасыз ба? Біз сапалы затта бірден ажыратуымыз. Жаңалық та тура солай. Кез келген адам 5 жаста болсын, шешім қабылдайтын адам өмірінде бұл сапалы ма, сапасыз ба дегенді ажыратса, онда YouTube-тағы жаңағы хайп емес нәрселер бірте-бірте олар аз просмотр алады, жарнамасы да азая бастайды. Соған кеп тіреледі. Сізге сұрақ қойғым келіп отыр, Асхат. Бізде сапалы жаңалыққа сұраныс көп пе, сапасыз жаңалыққа сұраныс көп? Бізде әрине сапасыз, өйткені бізде қазір IT сауатсыздық деңгейі төмен ғой. Сол үшін бізде әзірге, бірақ мен де сіз қосылам, оптимистік көзқарас. Неге? Бұл жерде ағылшын тілі факторы маңызды. Қазіргі балалардың ағылшын тілін біліп өтуі, бұлардың ағылшын тіліндегі BBC-ің болсын, Economist-ің, New York Times-ың басқасы болсын, олар сапалы жаңалық береді. Яғни сапалы жаңалықты бір көрген адам, тәтті, дәмді нәрсенің дәмін көрген бір адам, дәмсіз нәрсені көрсе бірден ұғады оны. Сондықтан біздің қоғам өзінің аудиториясынан айырылмас үшін мәжбүр болады. Мемлекеттік медиа болсын, басқасы болсын, сапалы дүниені сұну мәжбүрлігі туындай бастайды. Осы тұрғыдан менде бір оптимистік ой бар. Ол тіл арқылы, ағылшын тіліндегі ақпаратты салыстыру арқылы бізден кейінгі буында сондай бір талғам пайда болады. Және медиа сауаттылық артады. Мен де басына айтқым келіп отырған, ағылшын тілін білсе, ол медиа сауаттылық бірнеше сатыға өседі деп. Өйткені бізде орыс тілді бұқаралық ақпарат құралдарына мен толықтай сене қоймас едім. Әсіресе Ресейдің мемлекеттік пропаганда телеарналарына немесе басылымдарына. Сондықтан, бірақ айтпай отырған себебім ойлағам, бұлар сноб ретінде отырып, бұл жерде 3-4 жиналып алып, ағылшын тілін білу керек деп айтады деп, сонда көрерменде бір сондай көзқарас қалыптаспасын деп үндемей отырған, бірақ мен толықтай келісем, кезінде Абай орыс тілін оқы деп айтса, қазір Абай болса ағылшын тілін оқы деп айтар. Тағы бір мәселе жалған баланс. Мысалы, мен бір программа көрдім жақында, қыздың әйел құқығын қорғайтын. Бізде баланс дегенде журналистер соны кейде шалыс түсім жатады. Бір шетке екі полюста келеді. Бір шетте жаңағыдай былай қарағанда көп нәрсеге діннің көзімен қарайтын, бірнеше әйел алуды мақұл көретін, Қазақстанда әйел құқығы бұзылып жатқан жоқ дегенге анық сенетін адамға келеді. Бір шеттен жаңа әйел құқығы мәселесін көтеріп жүрген мамандарды алып келеді. Енді бұл жалған баланстың анық көрінісі да, өйткені сен ана жерде әйел құқығының мәселесі неде, оны қалай шешеміз деген емес, әйел құқығы бұзылып жатыр ма, жоқ па деген бос әңгімеге бір сағат алтын уақыт кетеді. Ал енді оны ғалымдар да, сарапшылар да ол талқылайтын нәрсе емес деп санайды да. Мысалы, әйел құқығы бұзылып жатыр, енді біз шығыс өркениетіміз. Жаңа сіз айтып отқан деректер бар, оны ғалым болудың қажеті жоқ, ауылға бар. Оны тіпті полицейлер жасырмайды ғой, иә, деректерді. Енді жаңағы жалған баланс деген осыдан шығады ғой. Енді бір тарапқа келеді, жоқ, әйел құқығы бұзылып жатқан жоқ дейді Қазақстанда. Енді осындай деңгейде жаңағы екінші тараптан келген адам ананың деңгейіне түсу керек та, сонда жоқ, әйел құқығы бұзылып жатыр, ана еркек әйелді ұрады деген нәрседе түсіп кетеді. Мәнсіз әңгіме. Бізде солай. Қандай тақырыпта болса да бір баланс деп, бірақ ол жалған баланс дейді. Мысалы, жер туралы программаға жер дөңгелек емес, жаңағы жалпақ деп санайтын адамдарды алып келіп алып, сосын екеуін талыстырып қоймайсыз ғой. 45 минут бойы соны. Ол да бір жағына жаңағы рейтинг қуалау немесе басқа да көрсетілімнің көбеюі. Бір шетіне молда әкеп қою деген сияқты. Содан да барып келетін дүние да. Сондай беделді да, сондай. Иә, бұл жаңағы YouTube сияқты лайкқа сүйенетін нелер, механизмдердің нәтижесінде болып отыр. Оны тіптен жаңағы бір сауатсыздықтан емес, сол нақ рейтинг жинау үшін де істеуі мүмкін. Өкінішке қарай ол бар, иә. Сауатсыздықтың да үлесі бар деп ойлаймын. Ал енді сіздер жаңағы мынау халықаралық дамыған медиа институттарында азды көпті жұмыс істедіңіздер, олар не істеп жатыр білесіздер. Мынау сауатты контент өндіру үшін, әсіресе жаңағы жалған ақпарат таратпау үшін халықаралық дамыған медиа институттары, газеттер, журналдар, телевидение және тағы да басқа
қандай механизмдерді қалыптастырған? Солардың ішінен қайсысын алсақ болады? Бұл жайында аздап айтып өтсеңіздер жақсы болар еді. Мен жауап беруді бастайын. Әлгі бір жалауды көтерген сияқты айта берді деп айып етпеңіздер, бірақ Нью-Йорк Таймс Айта беріңіз. Нью-Йорк Таймс басылымына мақалам шықты, жалғыз өзім жазған жоқпын, қасымдағы әріптестеріммен бірге. Сонда мен қатты таңғалдырған, ең бірінші таңғалдырған не деп ойлайсыздар? Біз ол мақаланы 4 ай бойы жаздық. Сосын шығардың алдында бір 2 апта бұрын жаңа соңғы нұсқасын жібердік Нью-Йорк Таймстың редакторларына. Олар бізге қайтадан жіберді, біз қайтадан жібердік. Содан сізге айтайын дегенім, біз күніне маған өзімнің жаңағы біздің жоба жетекшісінің айтуымен күніне 2 рет ол мақала шыққанша мен өзім сұхбат алған источниктеріме звондап, сіздердің маған айтқан ақпараттарыңызда қандай да бір өзгеріс бар ма? Сұрап отыруға менде сондай міндет болды. Яғни мен соңғы 1 аптасында күніне 2 рет мен звондаймын жаңағы кісілерге, хат жазам, шығайын деп жатыр, тағы да бір өзгеріс бар ма? Сіз айтқан, өйткені біз мысалға 4 ай бұрын алған ақпарат 4 айдың ішінде өзгеріп кетуі мүмкін ғой. Мына жерде жұмыс істейтін адам шығып кетуі мүмкін, немесе тағы бір жаңа ақпараттар пайда болуы мүмкін. Сөйтіп, енді жақсы мақала шығады, енді 2-3 күннен кейін шығады, осы 100% әрбір сөзін тексердік деп айтқаның өзінде де менің жаңағы жетекшім Ақсәуле тағы да хабарлашы, пожалуйста. Бір әріптен қате кетпеу керек деп, мен сонда олардың жаңағы сондай тықымырлығына қатты таңғалдым. Қазақстанда өкінішке орай бізде 4 ай бойы бір мақала жазу роскошь жоқ. Ешқандай редакцияда ондай, бізде ақша жоқ, бізде қаржы жоқ, бізде бір журналистқа 4 айда сен 4 зарплата төлейсің, ол 4 зарплатаға сен бір мақала, ешқандай редактор сені шалқайтып қойып отырмайды. Ол өте мүлдем бөлек әңгіме. Неге шетелдегі, Нью-Йорк Таймстың мақалалары өте сапалы? Өйткені мен жаңа өзім шетін ғана сығалап көрдім есіктің тесігінен. Жаңағыдай қатты тексеріс енді әрине ол үлкен сапа береді. Бізде ондай қаржылық, адами ресурс мүмкіндіктері жоқ. Өте керемет бір мысал. Тағы да қандай мысалдарыңыз бар? Мен Pointer деген халықаралық ұйымның, халықаралық факт-чектер қауымдастығының бағалаушы экспертімін. Бізге не келеді алдымызға? Дүние жүзіндегі біз факт-чекерміз дейтін ұйымдардың ресурстарын біз үстінен тексереміз. Сонда Pointer'дың қоятын 15 принципі бар. Яғни критерий бар. Соның ішіндегі біреуі кім қаржыландырып отырғанын ашық айтып көрсету деген нәрсесі бар да. Бізде мәселен ең болмаса осы принцип, себебі қарапайым шешім қабылдағысы келетін жаңалық тұтынушылар білгім келеді. Бұны қалай жасап отыр, бұны кім тұр артында, қандай ақшамен, онда тұрған жасырын ештеңе жоқ, ол кім төлеп отыр, бірақ мен білгім келеді. Екінші бізде тіпті сайттарда сайттың иесі кім екені де жазылмайды. Мен бір жаңалық көрем, сайтты ашам, бұл сайт кімдікі, не редакторы кім, телефон номер бар ма екен? Жоқ. Бізде ол да жоқ. Қаржысы қайдан келетінін білмек түгілі, тіпті бізде енді қазірдің өзінде айтпай да отыр ғой. Қай медиаға мемлекет тарапынан қанша қаржы бөлінетіндігі де айтпай отыр. Pointer'да жаңағы ол факт-чекерге қоятын принцип. Мен де Нью-Йоркерменен VR фильм жасадық. Жарты жыл жасадық біз Нью-Йоркерге. Жарты жыл жасадық, мен дыбыстауына қатыстым. Сонда да қайта, мәселен жаңағы біздің кейіпкеріміз кеше жексенбі күні мында бардық деді ма? Кеше жексенбі күні, қай күні күнтізбені ашамыз. Ол күні сол күні күн қай жақтан шығып, қай жақтан батты. Соның барлығын, яғни факт-чекерлер тексереді, мені мазалайды, оған жауап береміз. Біз жарты жыл жасадық. Неге? Өйткені әрине ода қаржы көзі бар, ол оқырманын сыйлайды, ол сапалы дүние ұсынғысы келеді деген сияқты. Бізде де меніңше ондай қабілетті журналистер өте көп. Сондай алаң жасалмай отыр оларға жұмыс істейтін. Бізде талантты, қабілетті журналистер өте көп. Шетелден оқып жатқандар бар, өзімізден шыққандар бар, бірақ солар солай жұмыс істей алатын алаң болса, енді ол алаң болғанменен ол алаңды бүйтіп уысына ұстап отқан медиа менеджерларға менің ойымша біз қазір жеке өзім сондай бір сусап отырмыз. Нақты бір осы тенденцияны медиа сауатты жақсы түсініп отқан медиа менеджерлар меніңше бізге қажет. Асхат мырзаның ашықтық дегеніне қолдап бір мысал келтіре кетейін. Мен де осы бағдарламаға келгенде осыны айтам деп ойлап отырған едім. Біз енді журналист ол бейресми институт болғаннан кейін билік тармақтарының мейлінше тәуелсіз болу керек. Яғни журналистиканың міндеттерінде кім туралы жазасың, содан сен мейлінше тәуелсіз болуың керек дейді. Сол тұрғыдан енді өз жұмысымен ақша тапқанға ештеңе жетпейді. Бірақ Қазақстанның жағдайында бізде оқырман контент үшін ақша төлеуге дайын болмағандықтан бізде мысалы кәсіпкерлерден ақша алуға былай түсіністікпен қарау керек деп ойлаймын. Бірақ басылым кімден ақша алғанын айту керек. Біз білуіміз керек. Сонда
біз оқырман өз шешеді. Мына жаңалыққа сенейін ба, сенбейін ба? Мысалы, жаңағы Америкада Washington Post деген сондай беделді Нью-Йорк Таймспен бақталасатын үлкен басылым бар. Оны Джефф Безос деген кәсіпкер, Amazon деген сайт жобаның иесі иеленеді. Бірақ Washington Post Безоске қатысты жаңалықтарды елеусіз қалдырмайды, жазады. Бірақ ең соңында жазып қояды. Washington Postты иелік ететін осы кісі деп. Сонда оқырман көреді. Washington Post'ың жаңалығын оқыды, иесі кім екенін түсінді. Сене ма, сенбей ма? Өзі шешсін. Оған ақпарат берілді. Сөзін қоса кетейін тағы да. Лос-Анджелес Таймстың да иесі Патрик Сон-Шонг деген Қытай тектес американдық. Ол фармацевтикалық компаниядан байыған миллиардер. Соған байланысты оның дәрілеріне қатысты, басқа да бір түрлі күмәнді іс-әрекеттеріне қатысты көп скандал болды. Соны мен таңғалған Лос-Анджелес Таймс олардың иесі сол туралы жазады, жаңағы оған кінәлайтын адамдарға сөз береді. Сосын ең соңында айтады, Патрик Сон-Шонг ол жаңа Лос-Анджелес Таймстың аудиторияны бірінші орынға қояды. Аудиториядан айырылып қалмау үшін соны істейді. Тағы мен бір мысал кеткім келіп тұр. NPR деген керемет радио бар, менің сүйікті редакциям. Бұқаралық басылым Америкада, ол біздің қазақ радиосының деңгейінде деп айтамын, енді өте беделді басылым. Сол NPR-да бір рет машинада тыңдап келе жатырмын. Олар Facebook компаниясы туралы жаңалық беріп жатыр. Марк Цукербергке конгрессмендер осындай жаңағы тергеу жасады. Олар жаңағы, енді олардың сайлауға байланысты. Көп нәрсесіне байланысты. Сонда ең соңында жаңалықтың жүргізуші былай деді. Тыңдармандардың есіне сала кетейік, Facebook компаниясы NPR радиосына жарнама берген бұрында. Яғни мен тыңдарман ретінде оларда сәл де бәлде болса ақшалық мүдде болды кезінде бұрында. Бірақ енді айтқаннан кейін әрине мен NPR-ға деген махаббатым одан әрі өрши түсті. Айтқым келетіні, біз жаңа айттық, бізде қазір тектоникалық өзгерістер болып жатыр дедік, азаматтық мәдениет, азаматтық сана, азаматтық қоғам дамып жатыр, Және бір жағы, екінші жағынан бүкіл ақпаратты былай ұстап бермегеннен, бір жақтығып бергеннен қандай зардап шегетінін билік түсінді деген бір сенім бар. Осы екеуін қоссақ, осы екі факторды бізде шын мәнде пікір алуандығына негізделген, еш нәрсе жасырылмаған, соған енді жақындаған деп айтайық, сондай саясат басталу керек. Әйтпесе, ол біздің шын мәнде бұл тіптен барлық әңгіме тіптен айнап келгенде ұлттық қауіпсіздікке барып тіреледі. Сондықтан да осыны қазір енді өзіміз естуші үкімет деген бір принцип шықты. Мүмкін мен идеалист шығармын, бірақ құлағымыз елеңдеп қалды ғой. Экономикалық реформалардың саяси реформаларсыз жүрмейтінін билікте өзі ресми ашық айтты. Осыларды ескере отырып, бізде шынымен дұрыс пайым жасалып, дұрыс әрекеттер басталады деп ойлаймыз. Тектоникалық өзгерістердің тағы үшінші фактор қосқым келіп отыр. Дарханның жаңағы айтқан есіме түсті. Қоғамдық зерттеу жасаған зерттеу нәтижесі бойынша, медиа сауат бойынша сонда сұрады. Егер ақпарат ақылы болса, сіз төлеуге әзірсіз бе деп, Қазақстандағы халықтың әрбір 5-шісі сауалнамаға қатысқан иә деп жауап берді, және көпшілігі әйелдер болып шықты. Және ол бізде қазір бар ғой, бізде Қазақстанда қазір оқырмандардың ақшасы есебінен, бірақ тенденция бар, жаңағы Жайна ханым айтқан өзгерістер біз көріп отырмыз. Адамдар сапалы ақпарат алу үшін ақша төлеуге қарсы емес, дайын. Яғни бұл да өте үлкен өзгеріс. Сіз айтқан екі өзгеріске үшінші нәрсе қосылған сайын, бұл да бір медиадағы бір үлкімді өзгерістерге түрткі болатын сияқты. Сұраныстың артқаны өте тамаша шынымен де. Не істеу керек? Енді өте сондай бір жағынан риторикалық сұрақ, екінші жағынан да жаңағы тікелей сұрақ. Мынау қоғамның медиа сауатын, медианы қолдану үдерісіндегі сауатын ашу үшін, қалыптастыру үшін қоғам болып, жаңағы үкімет болып, мұғалімдер, ұстаздар болып не істеуіміз керек? Қазір қит етсе, біз Нью-Йорк Таймсқа, BBC-ға жүгіреміз де, мысалын қараймыз, ойбай, сосын егер саясатта оқасақ, Америкаға, Еуропаға, Жапонияға жүгіріп кетеміз. Бірақ бізде мен содан байқайтыным, біз батысты дамыған қоғамдарды және дамыған қоғамдардағы институттарда қалыптасып қойған бір құбылыс деп қабылдаймыз. Шын мәнісінде олар да дамып жатыр. Олар тоқтап тұрған жоқ. Нью-Йорк Таймс мыңға телесті. Әлі де олар ізденіп жатыр. Әлі де алға ұмтылып жатыр. Американың институттары да солай. Олар біз болдық, тойдық деп тоқмейілсіп отырған жоқ. Бұдан шығатыны демократияда, басқа да ол бір сатып алып,
үйдің төріне қойып қоятын сандық емес. Әрдайым күрес, әрдайым ізденіс, дамуға деген ұмтылыс. Қазір біз бір нәрсені айтып, онымен шектеліп қалмауымыз керек. Яғни медиа сауат дамыту керек. Адамның жаңалпы қоғам туралы, жаңа өзіңіз сөзінің басында айтып кеттіңіз, қоғам туралы түсінігін дамыту керек. Яғни адам әлемнің қалай қалыптасқанын, әлемнің неден тұратынын түсінген кезде жаңалыққа ол қатты әсер болмайды. Ол сол туралы түсініктің бір контекстіндегі бір ақпарат болады. Ал енді қазір ол қоғам туралы, әлем туралы түсінік болмағаннан кейін кез келген жаңалыққа уайымдап, түнмен ұйықтай алмай, өйткені оған кез келген жаңалық иммунитеті жоқ адамға түскен вирус сияқты әсер етеді. Сол үшін ол білім арту керек. Бұл жерде жаңағы бір сөзбен бір нәрсеге айтатын болсам, осындай жалпылама түсінікпен айтар едім. Оның бір механизмі жоқ қой. Былай қарасаңыз, миллион жауабы бар, иә. Ол тіптен айналып келген кезде педагог мамандықтарды, журналистика емес, педагог мамандарды дайындауға дейін барып тіреледі. Өйткені біз айтып отырмыз, білім сапасы қалай нашарлап кетті, иә? Қалай беріледі, не беріп жатырмыз? Грантқа түссем болды деген көп балалар оқыды, мысалға да, өзінде үлкен бір өреде жоқ, енді ешкімге топырақ шашып отқан жоқ, жалпы ситуацияны сипаттасақ. Грантқа түссем болды, әйтеуір мұғалім болсам өлмеймін ғой деген армия бізде түлектер шықты. Олар барып тиісінше керемет тұлға қалыптастырмайды ғой қарап тұрғанда. Сондықтан жаңағы әңгімеміз тіптен соған бар, ол тіпті медиа сауат емес, көп нәрсе тіпті соған барып тіреледі. Мына педагог мамандарын даярлау, олардың деңгейін көтеру, және ол баратын балалардың білімді болған емес, оларға кім сабақ беріп жатыр, иә? Қандай пайымдағы адамдар, өзгерген адамдар ма, өзгеріске дайын адамдар ма, өзгеріс жақсы көретін адамдар ма? Сондықтан бұл өте көп қырлы дүниелер. Ал жалпы алып қараған кезде бір интимді нәрселер бар, айтқым келмейтін, ол адамның діни сеніміне қатысты сияқты мекен. Бірақ менің ойымша біз мың сан мәселеге қарамай, біз өзіміздің, ұрпағымыздың салыстырмалы түрде алғанда заң үстемдік құрған мемлекетте өмір сүргенін қалаймыз. Коррупцияның минималды болған, енді жоқ жүру мүмкін емес деп айтамыз ғой енді. Сондықтан да сол сезім адамның жүрегінде тұрғанда қайтадан шынымен де бір үміт оттары бар сияқты болып көрінеді. Сіздер қалай? Ұсыныстарыңыз қандай? Мен тек бір ғана ұсыныс айтар едім. Саяси реформа жасау керек, шын мәнінде, және саяси конкуренция. Жоқ, саяси конкуренция болу керек елде. Саяси конкуренция болған жерде шын мәніндегі жаңағы түрлі бағыттағы медиа дамиды. 100% объективті медиа ешқашан мүмкін емес. Біреуге тәуелді боласың, кімге тәуелді болсаң да. Бірақ мына жақта айтатын, оңшылдарды айтатын, солшылдарды айтатын, ортаны айтатын, үстін айтатын, жоғарын айтатын түрлі медиа көп болса, оқырман, тыңдарман, көрермен өзі содан таңдайды. Немесе екі түрлі пікірді оқиды да, өзі өзінің шешімін жасайды. Сол кезде медиа сауаттылық көтеріледі. Меніңше барлығы сол саяси реформаға, саяси конкуренцияның дамуына тіреліп тұр Қазақстанда. Саяси конкуренция болса, медиа да дамиды, медиа дамыса, медиа сауаттылық та дамиды деп ойлаймын. Өз басым сауаттылықтың жоғары шыңы ол жазу деп білем. Адам егер жазу білсе, яғни ол оқу біледі, санау біледі, өз ойын түсіре алады, ол жазу білсе, ол сауатты деген сөз. Менің түсінігімде бізде жазушылар көбею керек. Ол екі мағынасында жазушылар. Ол тікелей мәтін жазатын жазушылар көбею керек. Қазіргі диджитал сауат заманында бізде код жазатын кодерлар көбею қажет. Себебі неге қоғамды жазушылар билейді? Мәселен, сіз жаздыңыз, ілдіңіз. Оны оқыған адам солдың жазғаны бойынша әрекет қылады. Тамақты қалай пісіресің? Кім мана мәтінді жазды, сол бойынша сен тамақ пісіресің. Киноны сценарист жазды, сол түсірілді адам сол бойынша көзқарас қалыптасты. Жазушылар, яғни өз ішімізден шыққан сауатты жазушылар көбейген сайын, біз өз-өзімізді билей бастаймыз. Ал программистер, яғни код жазатындар көбейсе, олар да өз ішімізден шыққан сайын, біз өзге елдің кодына
Google-дың, Facebook-тың, басқасының мұқтаж болмаймыз. Яғни жазушылар көбею керек. Қазіргі жазушылар ол диджитал кодерлар. Сондықтан мен қазір бар екпінді мәтін жазатын, жалпы жазу өнеріне, код жазу, жалпы жазу көбейген сайын ішкі контент көбейеді. Ол сапалы болуы мүмкін, сапасыз болуы мүмкін, бірақ біз сонда қазір қалай жазып жатырмыз? Біз көшіріп жатырмыз ғой. Ресейдікін көшіріп береді журналистер, басқасын көшіріп береміз. Біз өзіміз жазбаймыз, біз өзіміздің ішімізден өзімізді тани алмағандықтан. Ал жазушылар көбейген сайын біз өзімізді билей бастаймыз. Сол бәрібір өреге барып тіреледі да, білімге, іргетас білімдер деп айтайықшы. Білім енді қазір үздіксіз ол алынады, ол бір тоқтап қалмайды қазіргі заманда. Соған ғана арқа сүйетін деп айтайық онда. Соған ғана. Енді сіздерге бір соңғы сұрағымды қойып қалайын. Мынау CPAC деген жаңағы Канадада өте беделді медиа институты бар. Оның жаңағы төрайымы Кетрин Кано былай депті. Біз ақпараттың анықтығы мен шынайылығын қадағалауды қолдан жіберіп алдық. Өткен айдағы сауалнама кезінде канадалықтардың 80% жаңалықтарды фейк екенін бірден анықтай алатынын айтты. 80% айтты, мен білем фейк ньюстың не екен, жаңа фейк ақпараттың. Бірақ солардың 63% тест кезінде шындықты ажырата алмапты. Бұл оңайға соқпайды, өйткені шын сияқты көрінеді деген сияқты несін айтып. Яғни бұл тек қана, қалай деп айтсам болады, біз сияқты енден дамып келе жатқан қоғамдарда ғана емес, сонымен қатар дамыған елдерде де бар. Сондықтан да біраз мынау медиа сауат проблемасы бір жаһандық бір проблема сияқты. Қалай ойлайсыздар? Әрине, жаңа айтып отырмын ғой, бізге интернет кейін келгенмен бұл жаңа ұғым батыс әлеміне де жаңадан келді. Бірақ бір тағы да журналистерге да оптимистік ой айтайын. 98 жылдары журналистердің естеліктерін оқысаңыз, батыстағы, олардың бәрі болды, өлдік деп ойлады. Бірақ интернет кең тарап, блог платформалар, фейк-ньюс орталықтары көбейгелі батыста журналистикаға деген сұраныс қайта артты. Өйткені адамдарға нақты сенетін институт керек болды. Ал ол институт журналистер, жаңа бұқаралық ақпарат құралдары. Қазір тіпті мысалы қарасаңыз, әлеуметтік желілерге де жай-жай ол тренд келіп жатыр. Жаңағы көк белгі. Яғни мысалы 1000 Трамп емес, бір ғана Трампты тауып аласыз да, өйткені оның көк белгісі бар. Соған ғана сенесіз. Верификация дейді. Сол сияқты қазір адамдарда болашақта мынадай жаңағы иммунитет пайда болады да, бір WhatsApp-тан бір ақпарат көріп алады да, барып жүгіріп барып сенімді бұқаралық ақпарат құралына жүгінеді. Бұлар жазып жатыр ма, жазып жатқан жоқ па? Немесе мемлекеттік мекеменің мәлімдемесіне сүйенеді. Әрине демократиялық қоғамда мемлекеттік институттың да мәлімдемесіне сенуге болар еді, бірақ енді өкінішке қарай бізде көбінесе бір күнмен ойлаудың салдарынан бізде мемлекет әркім өзін ақтаймын деп ұзақ мерзімде сенімнен айырылып қалып жатады да. Сондай. Сосын жаңағы мына контекстілік баланс деген нәрсе бар. Мысалы, елде қызды ұрлап қашу оқиғасы белең алып отқан кезде, біздің кейде былай ол проблеманы мойындағысы келмейтін адамдар жалпы бір оқиғаны тауып алады да, әйелі күйеуін тастап кеткен. Сондай бір оқиғаны алады, тура сол күні шығаруы мүмкін да. Бұл жерде сенің жаңағыдай контекстіде ол келмейді, контекстіде қарасаң, сен ана әйелдер құқығының бұзылып жатқанына қарсы бір пікірде сияқтысың да. Ер адамның құқығы бұзылып жатыр бұл жерде. Иә, міне сендер әйелдерді айтасыңдар, мына жақта да ерлердің, бірақ енді екеуінің салмағы тең емес. Статистикалық тұрғыдан қараған кезде Иә, әлемдік деңгейде бар проблема. Біз енді ақш-ты дамыған мемлекет, демократия деп қараймыз ғой. Соның өзінде де 6 қаңтарда Капитолийға шабуыл жасады ғой, мысалға ақш-тың азаматтары. Олар сенді Трамп сайлауды жеңді, бірақ жаңағы олардың цик деп айтайық, фальсификация. Яғни олардың өздері де жаңағы мәселенің анық-қанығына барып алмай, барып өздерінің бір үлкен бір мемлекеттік институттарына барып шабуыл жасады. Ол жерде де болып жатыр, осы биыл ғана болған. Ол түгіл Трамптың өзінің билікке келуінің өзі, әлі күнге дейін үлкен айтыстардың несі болып тұр ғой, тақырыбы болып тұр. Жаңа Дарханның айтқан ойы ұнады, ол процесс деген. Ол жаңа сатып алып қойып қоятын бір зат емес, ол әрқашан енді келе жатырмыз ғой. Нәрсені бір жағынан шынымен де ұмытпауымыз керек та. Сол Американың өзінде не бір лобби институттары жұмыс істейді, мысалы үлкен саясат солар арқылы жүреді, тіпті ол туралы білмейді адамдар. Сондықтан да шын мәнінде мінсіз, кіршіксіз
дүние жоқ, адамның білмесе де, өзі мінсіз кіршіксіз білмеген болмағаннан жағдайда да, кейін бірақ ол жақта жаңағы журналистер әсіресе кәдімгідей зерттеу жасап тіміскілеп жүріп, жақсы мағынасында, иә. Оны ашыққа шығарып жатады. Иә, адам болуымыздың ең негізгі ерекшеліктерінің бірі сенім. Біз сенгенді ұнатамыз, сенгіміз келеді. Бірақ бұл сену процесін қалыптастырып жатқан кезде сауатты болуға ұмтылуымыз керек. Келесі бағдарламада кездескенше сау сәлемет болыңыздар.